Отандық дәрігерлер жұлынға өзгеше операция жасап жүр. Мамандар науқасты бір күнде аяғынан тұрғызамыз дейді. Күрделі дерттің алдын алуда 300-ге жуық науқастың отасы сәтті аяқталған. Қазіргі күні жас талғамайтын ең көп таралған аурудың бірі омыртқа ауруы. Отандық дәрігерлер жұлынға өзгеше ота жасап, науқастың мойын омыртқа дискісінің жарығын алып, қимыл қозғалысын қалпына келтіруде. Ал мамандар мұндай күрделі операцияның өз елімізде тегін жасалатынын айтады. Енді ауырып еміз дегендер шетел асып әуре сарсаңға түспейді. Дерттің алдын алуда дәрігерлердің үлесі ұшан теңіз. Мұндай операция медицинасы көші ілгері елдердің өзінде істеле бермейтін көрінеді. Жасалған күннің өзінде омыртқаны кесіп, орнына имплант салады. Қазіргі жасалатқан науқас біз шеміршек жарығы дейміз, немесе грыжа диска, мойында, жаңағы науқастың мойында сол шеміршек шығып кеткенде, сондықтан ол жұлынды қысып, жаңағы аяқ қолына дұрыс жаңағы қимылыс болмай жатыр. Сондықтан қазіргі жасаған әдіс ол аңғылша MIS дейміз, Minimal Invasive Spinal Surgery дейді. Ол жаңағы кішкентай түтікше арқылы жаңағы микроскоп, эндоскоппен қолданып, жаңағы сол шеміршекті кішкентай тесікпен алу. Осы әдістер енді қазір көп қолданамыз, нәтиже өте жақсы, науқастарға өте жеңіл, жаңағы стандарттық әдісте қарағанда. Өзге елде жұлын мен миға ем шара құны $40,000 басталады. Тіпті елімізде жасалатын мұндай операцияға шетелдіктер де сеніммен келе бастаған. Раушан Қасымқызы шыдатпас дерттен айығу жолында күш жұмсап, бір күннің ішінде аяғынан тұрғызған нейрохирургия орталығының дәрігерлеріне дән риза. Мен Алматы қаласынан келдім. 4 ай жүрдім жүремай бізде. Соң осы жаққа жіберіп едік. Сразу келіңіздер деді, 5 күн ішінде келдім, қанжен күн жасады. Ертесіне сразу тұрып кеттім. Барлығы жазылып жатыр. 1000 алғыс бұл кісілерге. Адам жанның арашасы болып жүре берсін. Асқан тәжірибе мен қажыр қайратты талап ететін жауапты сала ем іздеп талай жерде табанын тоздырған жандардың үмітін ақтаған. Ал мұндай дерттің алдын алуда дене қозғалысын көбейтіп, артық салмақтан арылу қажет. Әртүрлі энергетикалық және газдалған сусындардан бас тартқан жөн дейді мамандар. Жамбота Хашқынбай, Олег Федоров, Астана Таймс.